Привет, қалайсыздар? Кешкісін үйге қонақ келеді деді мама. Ал мен бір тәтті нәрсе пісіріп үлгеруім керек. 3 сағат уақыт қалды. Не пісіріп үлгерем деп, үйде еще не бар, үйдегі заттармен пісіру керек. Сонымен есіме түсті. Бұрында жасап жүрген үйдегі бар заттардан 3 ингредиенттен тұратын бір торт жасап шығайын дедім. Қазір данный момент үйде болып тұрған нәрсе слоеное тесто. Не тестам бар. Қазір осы тесталарды жұқа етіп жайып, печкаға салып пісіріп алам. Одан кейін үйде бар қаймақ. Үйде қаймақ аз қалыпты. Мен магазинде бар қаймақты алғыздым. Бастысы 20%-тен жоғары болса болды. Осы қаймақты қосамын, және де қант қосам болды. Басқа ештеңе қоспаймын. Сонда Наполеон торт шығады. Міне осылай әртүрлі формада жайып, кесіп сала берсек болады. Қызып тұрған пешке саламыз. Печкада бірінші партиясы пісіп жатқан кезде мен мыналардың бәрін құрттырмай, тез-тез жайып дайындап қойып жатырмын. Қазір бірі піссе, бірін ауыстырып тез-тез солай пісіріп аламын. Барлығын жайып дайындап қойдым. Оға дейін қазір басқа тірлігімді жасай берем. Блинчик пісіргім кеп тұр, блинчик пісіре берейін. Міне осылай көтеріледі, жиырылып қалады. Сәл қызарған кезде уже ала береміз. Блинчиктің тестасын дайындап қойғам. Тез-тез пісіріп аламын қазір. Сковородканың қызғанын күтіп тұрмын. Біріншісіне май жағамыз. Майым көп болып кетті, деймін, одан кейін мүлдем майды қолданбаймыз. Міне осылай қызарып томпақ болып шықты. Жұқа қылып жайғанның өзіне осылай томпақ болып көтеріледі. Қазір күріш басамын. Қазанға ет салып қойдым. Мынан бәрі қазір жиырылып қалады ғой. Кішкентай ет болып қалады. Негізі біраз ет салып тұрмын. Бір уақытта 3 нәрсені істеуге тура келіп тұр. Блинчик жасап жатырмын, тамақ жасап жатырмын. Қазір сәбізін аршып салу керек, пияз екеуін. Одан кейін жаңа тортты жасап жатырмын. Мына екеуі маған отыр прикол ұстап, пісірген блинчигімді жеп, Арасында бір лайфхак айтып кетейін. Мынау қағаз. Перчатка бар ғой? Міне суреті. Перчатканың ішінен шығатын қағаз. Осыған мүлдем жабыспайды негізі. Пергамент болмай қалса, осыны қолдансаңыздар болады. Біз пияздарды қазір турап тастаймын тез-тез. Торттың кремін дайындайын деп жатыр. Мынау қаймақ. Қаймаққа қант қосамыз. Сахарная пудра қоссақ вообще жақсы. Мен алдын ала қосып жатырмын, шекер еріп кетсін деп. Тәттілігіне қарай қосасыздар. Мен өзім тәтті болғанда жақсы көрем. Сондықтан көптеу қостым. Мен осындай капрон ыдыс алып алдым. Ылғи да осыған жасаймын. Мынау крышкасы осылай шықты. Міне әлі де пісіп жатыр. Міне креміміз дайын. Бірдей формада шығу үшін бір ыдысты алып, салафан кигізіп, пищевая пленкада болады. Соған қазір мынау біздің тестамызды малып алып, жаңағы кремге сонымен салып шығамыз барлығын. Барлық жеріне тиетіндей етіп жағып, бірін үстіне бірін қоя береміз. Сонда крем өзіне сіңіп, бойына сіңіп, тестаның әдемі балғын свежий Наполеон шығады. Міне дайын болды. Ой, қолым кіріп кетті ғой. Міне бәу болды. Андай 3 крошка алып қалдым. Нан барлығын қазір үгітіп, наны шығарғаннан кейін бетіне себетін болам. Холодильникке салып тастаймын қазір. Міне осындай Наполеон болып шықты. Қайнап жатыр. Вау. Сәбізін, чеснокты, мейізін, тұзын барлығын сақ қойғам. Енді күрішін салам. Қонақ күтіп біткеннен кейінгі кухняның
жағдайым осы. Бұл жарты сағат. Енді қазір енді жиналады.